Мұхтар сізден сұрайын дегенім, қаңтар айында бізге оқ аты бас сағылды. Бұл жерде стопудово КМБ шінтер отырады. Мемлекет дайындалады деп ойламайсыз ба осы нәрсеге? Мемлекет өңкей дайындала берді, бірақ халық көп болғанда, мен айтып жатырмын ғой, 500 мың халық жиналғанда мына билік ештеңке істей алмайды. Олардың көп болғанда қолдарында полиция, Алматыда 3 мың, Астанада 3 мың, басқа қалаларда көп болғанда 1 мың полицейский, олар не істейді? 15 мың, 20 мың, 50 мың, 100 мың шыққанда мына қаңтар көрсетті ғой. Халық ойлап істейік, ойлап істегенде қазір біз пландарымызды бәрін шығардық қой, не болатынын қалай істейміз, соны бәріміз бірге жұмыс істеп жүргенде олардың қолдарынан ештеңке шықпайды. Сол үшін ұяшық құру керек, штабпен бірге жұмыс жасау керек, бәріміз жаңа организация болу керек, ойлап істеу керек. Рахмет жауабыңызға. Қаңтар айындағыдай полиция қызметкерлерінің көбісін халықтың қатарына өткізіп, оларға қазіргі жаңағы алынатын 25 миллиондары бар, соларды айтып жатырмыз. Барынша военныйлармен, олармен де үгіт-насихат жүргізіп, халықтың қатарына өтіңдер деп 20 қараша президент осы заңсыз сайлау жайында барлық жерде айтып, листовкалар таратып, ең бастысы достар ұйымдасып, ұяшық құрып, өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен координациялық штабқа байланысқа шығып, бізбен бірге осы режимді өзгертуге көзін құртуға атсалысыңыз. Замабек, енді ұяшық дегенден түсіндіріп беріңізші қысқаша. Иә, қысқаша бізде 1 минуттың ішінде түсіндіріп берейін. Ұяшық ол сіздердің жақын сенімді адамдарыңыз, достарыңыз, коллегаларыңыз, туған туыстарыңыз. Осы сенімді адамдарыңызбен телеграмнан немесе ватсаптан чат группа ашасыздар, сол чатқа жаңағы ұяшығыңыздың адамдарыңызды қосасыздар және штаб бізді қосасыздар, мені Заманбек Тілеулиев, Елдос Нәсіпбек. Одан кейін сол чатта сіздермен звонокқа келісіп, қай күні сағат нешеде звонокқа шығуға ыңғайлы сіздермен келісіп, осылай аудио видео звонок өткізіп, сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп, осы 20 қараша күнгі болатын іс-шаралар жайлы жоспарды ақылдасып жұмыс жасайтын боламыз. Міне ұяшықты құру оп-оңай, осылай құра аласыздар достар. Уважаемые друзья, присоединяйтесь, еще раз будем выходить в эфиры, пишите вопросы ваши, ставьте лайки, подписывайтесь на наши каналы. Всем рахмет. Сау болыңыз, спасибо за вашу работу. Алға Қазақстан. Да, Қазақстан.